Саламатсыздар ма, құрметті студенттер? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы өндірістік санитария және еңбек гигиенасы. Өндірістік санитария зиянды өндірістік факторлардың қызметкерлерге әсерін болғызбайтын және азайтатын санитарлық гигиеналық ұйымдастыру іс-шаралары мен техникалық құралдар жүйесі. Өндірістік санитарияға табиғи жасанды жарықпен қамтамасыз ету, микроклимат параметрлерін қамтамасыз ету, вибрация және шуылдан қорғау және сәулеленуден қорғау жатады. Микроклимат дегеніміз адам ағзасының жылу алмасуына әсер ететін шектелген физикалық факторлардың кешені болып табылады. Микроклимат екіге бөлінеді: оңтайлы микроклимат және қолжетімді микроклимат болып. Оңтайлы микроклимат жылу реттеу реакциясының күштеуінсіз климат параметрлерінің қосындысына адам ағзасына ұзақ және жүйелі әсерінде ағзаның қалыпты функционалдық және жылу жағдайын қамтамасыз етеді. Олардың жылылық сезімін қамтамасыз етеді және жұмыс қабілетін арттырады. Қолжетімді микроклимат жағдайлары физиологиялық бейімделу мүмкіндік шектерінен аспайтын, адамға ұзақ уақыт және жүйелі әсер ететін микроклимат параметрлерімен сипатталады. Бұл ретте денсаулық жағдайларының зақымдану және бұзылу болмайды. Бірақ қолайсыздау жылулық сезінулер, көңіл күйдің нашарлауы немесе жұмыс қабілетін төмендеуі болуы мүмкін. Бұл нормалар әзірге қазіргі техникалық оңтайлы нормаларын қамтамасыз ете алмау себептерінен болады. Әртүрлі тағайынды нысандар үшін микроклиматтың санитарлық нормаларын әдетте жылдың суық және жылы кезеңдері үшін әзірлейді, ал кей жағдайларда климаттық зоналар бойынша жасайды. Микроклимат параметрлерін анықтау үшін төмендегідей құралдарды пайдаланады. Оларға термометр, психрометр, анемометр және термопары жатады. Мекемелерде оңтайлы метрологиялық жағдайларды қамтамасыз ету үшін балалар желдеткіштер, вентиляция, конденсионер және жылу жүйесі отопление жатады. Желдеткішке тоқталатын болсақ, желдеткіш бөлмелерді желдету кезінде немесе аэроқоспаларды құбырлар арқылы тасымалдау үшін ауаны және басқа газды шамадан тыс қысымдайтын құрылғы. Желдеткіштің классификациясына тоқталайық. Ауада жүру қызметіне қарай табиғи және механикалық болып бөлінеді. Табиғи желдеткіштер ұйымдастырылмаған және ұйымдастырылған болып бөлінеді. Мына жерде біз табиғи желдеткішпен және механикалық желдеткіштің жұмыс схемасын көріп отырмыз. Жарықтандыруға келетін болсақ, жарықтандыру табиғи жарықтандыру және жасанды жарықтандыру болып екіге бөлінеді. Табиғи жарықтандыру терезе, жарық шамдары арқылы немесе құрамды іске асырылады. Табиғи жарықтандырудың нормалы табиғи жарықтандыру коэффициенті арқылы іске асырылады. Ол мына формула арқылы анықталады. Яғни бөлменің ішіндегі нүктелердің жарықталуының, аспанның шашыраған жарығы мен көлденең бетінің бір уақыттық сыртқы жарықталуының қатынасы 100%-ға көбейтуге келеді. Жасанды жарықтандыру жұмыстық кезекшілік, апаттық, эвакуациялық және күзеттік болып көрінеді. Жұмыстық жарықтандыру, құрметті студенттер, біз күнделікті көріп жүргендей өзіміздің оқу аудиторияларымыздағы табиғи жарықтандыру және шам арқылы жарықтандырумыз жатады. Бұлтты күндері біз көбіне шам арқылы жарықтандыруды қолданамыз. Енді кезекшілік, апаттық және эвакуациялық күзеттік жарықтандырулар бұл арнайы жарықтандыруларға жатады. Сол болған жағдайларға байланысты. Еңбек гигиенасы дегеніміз, құрметті студенттер, қызметкерлердің денсаулығын сақтау, өндірістік орта мен еңбек процесінің қолайсыз әсерінің алдын алу жөніндегі санитарлық, эпидемиологиялық шаралар мен құралдар кешені. Атап айтқанда, еңбек гигиенасы еңбек процестерінің және өндіріс ортасының адам ағзасына әсер етуін түсінеміз. Еңбек гигиенасы санитарлық, гигиеналық, ұйымдық және емдік профилактикалық шаралар. Кәсіпкерлік аурулардың алдын алуына және еңбек шарттарының денсаулығын жақсартуға жіберуді қамтамасыз етеді. Құрылғыға гигиеналық талаптардың және өндірістік кәсіпорындардың өзіне келесі кезеңдерді қосады.
құрылыс алаңын талдау, кәсіпорынды аумақтық сәулелендіру, өндіріс қосалқы ғимараттарының орналасуы, канализация мен сумен жабдықтау, отын жүйелерінің құрылысы, желдету және жарықтандыру, қосалқы бөлмелерді жабдықтау. Бұл барлық талаптар өнеркәсіпті жобалау кезінде және кәсіпорындарын қолдану кезінде міндетті болып келеді. Шаңның, шуылдың және басқа да өндірістік зиянды заттарының болуы кезінде шаң ұстайтын қондырғы қолдану қажет. Арнайы тазалайтын құрылғыларды құрастыру, учаскелерге бөлу, мұнда шуыл деңгейі жоғары болған кезде қолданылады. Еңбек гигиенасы, санитарлық, гигиеналық, ұйымдық және емдік профилактикалық шаралар, кәсіпкерлік, аурулардың алдын алу және еңбек шарттарының денсаулығын жақсартуға жіберуді қамтамасыз етеді. Құрметті студенттер, бүгінгі өндірістік санитария және жеке бас гигиенасы тақырыбы бойынша үйге тапсырма. Бірінші, өндірістік санитарияға не жатады? Екінші, еңбек гигиенасы дегенімізді қалай түсінесіздер? Үшінші, жарықтандырудың қызметкерлердің жұмысына әсері жайлы не білеміз? Төртінші, құрылғыларға гигиеналық талаптар жайлы не білеміз? Бесінші, шаңның және шуылдың адам ағзасына әсері қандай? Назарларыңызға рахмет.